ауыл өмірінің жақсару үшін бюджеттен қаражат бөлінген кезде ауыл мен қалаға бөлінетін қаражаттың арасындағы алшақтықты жойып, мал шаруашылығын дамытуға аса көңіл бөлуіңізді және агроөнеркәсіпке берілетін субсидияны жоқ дегенде 2-3 есеге көбейту қажет деп санаймыз. Ақ жол фракциясының депутаттық сауалы Қазақстан Республикасының премьер-министріне жолданады. Ауыл қазақ баласы үшін қасиетті қара шаңырақ. Біз болашағымызды ойласақ, ауылды сақтауымыз керек. Ауылдың жағдайы жақсы болса, қазақтың да 4 құбыласы тең болады. Ал ол үшін ауыл тұрғындарының табыс деңгейін көтеру қажет. Ауыл шаруашылығы ел экономикасының күре тамыры емес пе? Тамырымыз сол ауылдан тартса да, қаражат бөлуге келгенде, мемлекет неге қара шаңырақты ұмытып, сол жақта тұрып жатқан кенже баланы ескермейді. Мемлекет ауыл тұрғындарына келгенде қаражатты үнемдейді. Ауылдың өмір сүру деңгейін арттыру, қала мен ауыл арасында шығындарды біркелкі бөлу, тұрақты қоғам құрудың ең сенімді жолы. Ауылға немқұрайлы қараудың салдары, ондағы білім мен медицина деңгейін төмендету мен басқа да факторлерге әсер етеді. Ауылдан шығып, оқуға түсе алмаған ауыл жастары амал жоқ қала шетіндегі пәтерлерді жағалайды. Сондықтан қазір қалада 2 мамандық басым, ол таксист және күзетші оққағарлар. Мен мұны өз ауылымның жастарынан көремін. Біздің ауыл 170-тей түтіні бар шағын ғана атамекен. Бұрын 16 ғылым докторы, 57 ғылым кандидаты бар деп мақтанушы едік. Ал қазір 50-ден асқан оққағар мен күзетші бар деп мақтанамыз. Дүние жүзіне әйгілі Алаш Прайд клубы, жекпе-жек клубы да біздің ауылдан шыққан. Бірақ шүкір, білімдері орта болса да бауырларымның тәрбиесі өте жоғары. Біз халқымыздың жартысы ауыл аймақта өмір сүріп жатқанын ұмытпайық. Ауылдың әл-ауқатын көтеру үшін аграрлық өнеркәсіпті қолдау, оның ішіндегі мал шаруашылығын дамыту қажет. Қазақстанның кең даласы мал шаруашылығы саласын дамыту үшін біздің табиғи артықшылығымыз. Әлемде қызыл етті тұтыну деңгейі артып барады, өсіп келеді. Ең ірі импорттаушы елдер Қытай мен Орта Азия елдері. Осылайша Қазақстанның қызыл ет өткізуге арналған ірі нарықтары бар. Сондықтан да Қазақстан осы салада әлі 2-3 миллион адамға жұмыспен қамтамасыз ете алады. Жуырда мемлекет басшысы үкіметтің кеңейтілген отырысында өткізді. Онда агроөнеркәсіп кешенін дамытуға мән берді. Соңғы 5 жылда ауыл шаруашылығын дамытуға 2 триллион теңге астам қаражат бөлінді. Алайда субсидия қанша өссе де, бұл салада ауыз толтырып айтатын өзгерістер болмағанын айтты. Ол рас, негізінде субсидия түпкі иесіне жетпей, орта жолда талан-таражға түсіп кетеді. Мысалы, 2 триллионның 3-тен 1 бөлігі банктердің пайыздарын төмендететін субсидиялар. Оны агроөнеркәсіпке қосады. Бұл банктердің схемасы ауыл шаруашылығының субсидиясына жатпайды. Мемлекет банктерге 1,5-2% кейде тіпті қайтарылмайтын қаражат береді. Ал ауылға келген кезде 17% несие беріп, оның 70%-ын банктың схемасымен төлеп, оны субсидия деп атайды. Ауыл шаруашылығына жылына 350 миллиардқа дейін субсидия бөлінеді. Бұл бір нарықта тұрған Беларусия мен Ресейден 6-8 есе төмен. Осы субсидия 83 мың субъектке бөлінеді. Сонда әр қайсысы қанша алады деп ойлайсыздар? Мысалы, преференция бойынша автопромға 19 жылы 150 миллиард бөлінді. Ол 3-4 завод қана. Ал нұрлы жер бағдарламасы бойынша несиені пайыздарын төмендететін субсидияға 5 жылда 4-8 триллион берілген. Неге біз мемлекеттің ақшасын банктерге арзанға беріп, олардан қымбатқа алып, оған тағда субсидия береміз? Мен оны түсінбеймін. Бұның барлығы қазынадан ақша ұрлауға жасап жатқан схемалар. Ауылдың өркендеруіне тосқауыл қоятын жағдайын нашарлататын бағдарламаларды біздің жұртқа жасалып жатқан қастандық деп білеміз. Сондықтан да ауыл өмірінің жақсару үшін бюджеттен қаражат бөлінген кезде ауыл мен қалаға бөлінетін қаражаттың арасындағы алшақтықты жойып, мал шаруашылығын дамытуға аса көңіл бөлуіңізді және агроөнеркәсіпке берілетін субсидияны жоқ дегенде 2-3 есеге көбейту қажет деп санаймыз. Құрметпен Ақ жол фракциясының депутаттары.